Мемлекет басшысы Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевты қабылдады. Ол президентке Алматы қаласының 1-90-дағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындысы жөнінде баяндады. Сонымен қатар Алматы қаласын дамытудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы мен 2030 жылға дейінгі орта мерзімді перспективалар аясында іске асырылып жатқан жұмыс барысы туралы мәлімет берді. Кездесу барысында өкілеттіктердің орталықтандырылуы жөніндегі мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мәселесіне де ерекше назар аударылды. Қасым-Жомарт Тоқаев инвестиция тарту және азық-түлік бағасын тұрақты ұстап тұру жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді.